Сәлем достар, сіздерді каналыма көргеніме қуаныштымын. Бүгін сіздермен мынадай мини үйдің сәнін келтіретін корзина тоқып үйренетін боламыз. Менде мини корзина, бірақ егер сіздерге үлкен корзина керек болса, үлкен размерді қалай тоқу керектігін осы мастер-класста айтып өтетін боламын. Мен бұл корзинаны трикотажды жіппен тоқимын. Крючок менде 5 мм. Амигуруми тәсілімен сақина іліп алып, круг жасаймыз. Идеальный круг тоқу кезінде, яғни дөңгелек подставка тоқу кезінде бұл әдісті көрсеткен болатын. Накид алып аламыз, көтерме ілмек. Одан кейін осы сақинаға 12 столбик с накидом тоқимыз. Екіншісі, үшіншісі. Тура осылай 12 столбик с накидом тоқып шығамыз. Менде біріншісін накид ілмекке санаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 12 болды. Енді көмекші жіптен тартамыз. Дөңгелек қылтып аламыз. Барынша қатты тартудың қажет жоқ. Себебі соңында біз дөңгелекті тағы да бітетін боламыз. Тартып реттеп алдық. Көмекші жіптен тартып алдық. Байқап отырсыздар, ортасында әлі тесік бар. Енді кружокқа біріктіреміз. Бесшовный тәсілмен, жаңа өткенде айтып өткен мастер-класстарды көрсеткен тәсілмен ілмекті іліп алып, теріс жағына шығарып, сол ілмектен тартамыз. Жіптен тартып, жұмысты жіптен өткіземіз. Одан кейін жаңағы жұмыстағы жіпті тартамыз. Қатты тығыз тартудың қажет жоқ, себебі жұмыс өте тығыз болып кетуі мүмкін. Немесе әдемі көрінбей қалуы мүмкін. Міне, бізде шықты круг. Енді кішкентай размердегі крючокты аламыз. Менде 3,5 мм крючок. Осы көмекші жіпті ілмектердің арасына тығып жіберетін боламыз. Яғни ортасындағы тесікті бізге бітеу керек. Ол үшін қалай істейміз? Мына жерде бізде ілмектердің арасынан өткіземіз. Яғни крючокты екі ілмектің арасын қатар өткізіп, осы жіпті сол ілмектерден өткізе беретін боламыз. Яғни бір рет тоқып шығамыз, тура осылай. Келесі жіпті қараймыз, міне осылай. Бірінші, екінші, екі жіп қатарынан көріп отырсыздар да, екі жіп тұрады. Осы екі жіптен өткіземіз. Ең бастысы жұмыстың алдыңғы бетіне шығып кетпесе болды. Тура осылай, осы бір қатарда тоқып шығамыз. Кешіріңіздер, тоқу емес, жіпті өткізіп шығасыздар, көмекші жіпті. Ең бастысы ортасындағы тесік бітелсе болды. Егер бітелмесе, екінші круг істеуге болады. Міне, соңында жеттік. Соңында осы бір ілмектен өткіземіз. Все өткізгеннен кейін енді көмекші жіптен
барынша тығыз қылдып ортасын бітеп, ортасына тесік көрінбейтіндей қылдып тығыз қылдып тартамыз. Болды. Тағы да бір жіпті, міне бізде ортасына тесік бітелген көріп тұрсыздар, иә? Енді тағы да бір жіпті бекітіп аламыз, яғни бір ілмектен өткізе қоямыз, чтоб жіп шығып кетпес үшін. Все, бізде дайын. Енді ана жіпті кесе қоясыздар. Мен жіпті кестім. Видеосы түспей қалған. Енді келесі қатарға өтеміз. 5 мм крючокты алып, келесі қатарға өту үшін накид аламыз. Одан кейін жіпке жақын жатқан ілмекке кіргізіп, жұмыс жібін іліп алып, жұмыс бетіне шығарамыз да, бірден тоқып жібереміз. Одан кейін қайттан көтерме ілмек аламыз бірден. Енді тура осы ілмектен тағы бір столбик с накидом аламыз. Яғни бұл қатарда біз әр ілмектен 2 столбик с накидом алып шығамыз. Бірінші столбик с накидом, тура сол ілмектен екінші столбик с накидом. Бірінші столбик с накидом, екінші столбик с накидом. Бірінші столбик с накидом. Тура осылай, яғни әр ілмектен 2 столбик с накидом алып шығамыз. Все, дальше тура осылай қатардың соңында кездесетін боламыз. Мен қатардың соңына жетті. Мен соңында тағы бір ілмек қалып қойды. Осында тоқай қояйық соңғы. Екі ілмекті, 2 столбикті кешіріңіздер. Екінші столбик с накидом. Енді кружокқа біріктіреміз осы қатарды. Екінші қатар тоқылды бізде. Бесшовный тәсілмен кружокқа біріктіреміз. Мына жерде мен үшінші петляға, яғни 2 столбиктің арасында тұрған ілмекке енгіздім крючокты. Енді крючок жіпті тартып, барынша жұмысты осы жіптен өткізіп аламыз. Одан кейін қайттан жіптен тартып, білінбейтіндей қылып тартып аламыз. Болды, қатар дайын. Енді келесі қатарға өтеміз. Үшінші қатар, жіпке жақын жатқан ілмекке, яғни накид алып, тура алдындағы тәсілдей ілмекке алып, 2-ін бірден тоқып жіберіп, көтерме ілмек аламыз. Одан кейін накид аламыз. Енді келесі ілмектен столбик с накидом аламыз. Яғни бұл қатарда біз енді кезектестіретін боламыз. Біріншісі жаңағы бірінші тоқығанымыз бізде біріншісі болып саналады. Екіншісінде біз 2 столбик с накидом алдық. Үшіншісінде 1 столбик, төртіншісінде қайттан 2 столбик с накидом. Осылайынан кезектестіріп тоқимыз. 1 және 2 столбик с накидом. Енді мына ілмектен біз 1 столбик с накидом аламыз. Келесінен 2 столбик с накидом аламыз. 1-2 кезектестіретін боламыз. Екінші столбик с накидом. Көрдіңіздер, 1-2, 1-2. Тура осылай қатарының соңына дейін тоқимыз. Қатардың соңына жеттік біз. Міне соңында менде 2 столбик с накидом тоқу керек. Себебі менде 1 столбик с накидоммен бастаған болатын. Яғни көтерілмек алғанымыз бізде бірінші столбик с накидом болып саналады.
екінші столбик накидым тоқыдым. Енді кругқа біріктіреміз. Алдындағы тәсілмен тура бесшовный тәсілмен жіпті тартамыз. Барынша жұмысты өткіземіз жіптен. Қайттан тартамыз. Орнына келтіреміз. Қатты слишком тартудың бірақ қажет жоқ. Ең бастысы білінбейтіндей қылып әдемі болып тұрса болды. Все, біріктірдік. Келесі қатарға өтеміз. Осылай круг болып қалыптасып жатса, яғни сіздер дұрыс тоқып жатыр деген сөз. Енді келесі қатарда тура жаңағыдай накид аламыз. Жіпке жақын жатқан ілмектен өткізіп тоқып жібереміз де, бір көтерме ілмек аламыз. Енді бізде бұл қатарда әр ілмектен бір столбик накидым тоқып шығаратын боламыз. Келесі ілмектен тағы біреу. Төртінші столбик накидым бізде. Әр ілмектен бір столбик накидым тоқимыз. Қатардың соңына дейін. Тура осылай. Бұл корзинаны жалпы шнуровкадан да тоқуға болады. Бірақ менде шнуровка болмаған соң, қолымда трикотажда жіп қана болған соң, трикотажда жіппен тоқып көрсетіп жатырмын сіздерге. Все қатардың соңына дейін бір столбиктен тоқимыз. Қатардың соңына жеттік біз. Тағы бір ілмек қалып қойды, тоқып көрсетемін. Бір столбик накидым аламыз. Все, кругқа біріктіреміз. Бесшовный тәсілмен. Жіпті тартамыз. Жұмысты өткізу үшін жұмысты өткізіп алып, қайттан жіптен тартамыз. Біз біріктірдік. Бізде қалыптаса жатыр сумкамыз, кешіріңіздер, корзинамыз. Все, енді келесі қатарға көшеміз. Келесі қатарға да тура солай. Накид аламыз. Ілмекке өткізіп, тоқып жібереміз екеуін. Одан кейін көтерме ілмек аламыз. Енді тура осы жерден бізге 2 столбик накидым аламыз. Яғни бір ілмектен бізде, как считается, бір ілмектен 3 столбик накидым болып саналады. Себебі бірінші көтерме ілмек алған жеріміз бізде бірінші столбик болып саналатын болады. Міне біз бір жерден 3 столбик накидым алдық. Енді қалған ілмектерден бір столбик накидым алып шығамыз. Қатардың соңына дейін. Әр ілмектен бір столбик накидым аламыз. Все, дальше өзіміз тоқимыз қатардың соңына дейін. Мен қатардың соңына дейін жеттім. Әр ілмектен бір столбик накидым алып шықтым. Енді кругқа біріктіреміз. Бесшовный тәсілмен.
Бұл тәсілдің барлығын мен алдыңғы мастер-класстарда көрсеттім. Корзина тоқығанда, пинетка тоқығанда. Жіптен тартамыз. Кругқа біріктірдік. Бұл қатарды міне әдемі бізде корзина болып қалыптасып келе жатыр. Енді келесі қатарға өтеміз. Келесі қатарда манағы 3 ілмекті алдыңғы бірінші ілмегінен алатын боламыз. Накид алып, тура сол жерден бірінші столбиктің үстінен жіпті шығарып, екеуін бірден тоқып, екі ілмекті. Енді накид аламыз. Көтерме ілмек аламыз, кешіріңіздер. Одан кейін накид алып, тура осы жерден екі столбик с накидом тоқимыз. Яғни алдыңғы қатардағыдай тура. Екіншісін тура осы жерден тағы тоқимыз. Міне бір жерден 3 столбик с накидом болып салынады. Енді қарасыңыздар, біздер осы жерден енді 10 столбик с накидом тоқитын боламыз. Яғни әр ілмектен бір-бірден 10 столбик с накидом тоқимыз. Біріншісі, екіншісі, үшінші столбик с накидом, төртінші столбик с накидом, бесінші столбик с накидом. Тура осылай 10 столбик с накидом тоқимыз. Мен тоқып бітірдім. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 столбик с накидом тоқыдым. Енді қараңыздар. Бізде жаңағы жұмыстың басталған жерінен біз 10 ілмек санаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ілмекті санап алдым. Осы жерге маркермен белгілейміз осы жерді. Шатасып кетпес үшін. Енді осы маркерге дейін біз ілмек санын қысқартатын боламыз. Оны қалай жасаймыз? Оның барлығын мен күршекпен тоқуға арналған сабақтарымды көрсеткен болатын. Накид аламыз. Біз до конца тоқымаймыз бұл столбикті. Тағы да накид алып, келесі столбиктен тағы да жартылай столбик шығарамыз. Одан кейін үшеуін бірден тоқып жібереміз. Яғни екі толық емес столбик тоқып алып, үшеуін күршектағы 3 ілмекті бірден тоқып жіберетін боламыз. 3 ілмекті бірден тоқимыз. Тура осылай маркерге дейін қысқартамыз ілмек санын. Накид аламыз. Қайтадан накид аламыз. Екінші ілмектен аламыз столбикті. Енді үшеуін бірдей тоқимыз. Все. До конца тоқимыз. Менде соңына біреу қалды. Соңына дейін жетіп қалдым. Тағы бір столбикті қысқартамын. Все, үшеуін қатар тоқыдық. Міне біз қысқарттық маркерге дейін. Көріп отырсыздар, бізде оваль қалыптасты.
Енді маркердің қажеті жоқ, маркерді шешіп тастаймыз. Енді қатардың соңына дейін біз әр ілмектен бір столбик с накидом алып шығамыз. Яғни бізде 10 столбик с накидом болу қажет. Біріншісі, екіншісі, үшіншісі, төртіншісі, бес, алты, жеті. Все, дальше соңына дейін тоқып саламыз. Тоғызыншысы. Соңғы 10-шысын тоқып жатырмыз. Так. Қараймыз. Бізде так мына жерде қысқартып. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 столбик с накидом тоқыдық. Енді группқа біріктіреміз. Бұл жолы басқаша біріктіреміз. Яғни соңғы ілмектен алып, жіпті бірден өткізіп аламыз. Бұл жолы жұмыс жібін өткізбейміз. Бірден көтерме ілмек алып жібереміз. Енді бұл соңғы қатарда шетін әрлейтін боламыз. Столбик без накида аламыз. Тағы бір. Осы мына бірінші ілмектен біз 3 столбик без накида аламыз. Біріншісі, екіншісі. Енді дальше шетін әрлеуге кірісеміз. Келесі ілмектен столбик без накида аламыз. Енді қараңыздар. Жіпті мен тегіс қылтып аламын да крючоктың астынан өткізем. Тығыз қылтып, тартып ұстайсыздар. Мына жерде бізде сәнді болып шығу керек. Келесі ілмектен столбик без накида аламыз. Тура солай қайтадан жіпті тығыз қылып, крючоктың астынан өткізіп ораймыз. Яғни осы алып отырған ілмегімізді орап шығамыз. Одан кейін қайтадан келесі ілмектен столбик без накида аламыз. Енді тағы да жіпті крючоктың астынан тығыз қылтып орап, яғни осы алып отырған ілмегімізді орап шығамыз. Крючоктың астынан өткіземіз жіпті. Көріп отырсыздар, иә? Тығыз қылтып аламыз. Бос болмау керек. Одан кейін келесі ілмектен столбик без накида аламыз. Тура осындай тәсілмен біз барлық шетін әрлеп шығамыз. Крючоктың астынан өткізіп жіпті. Жіп қайырып кетпеу керек. Немесе дұрыс тұрмай тұрса, өз қолыңызбен дұрыстап жіберіп, әдемі қылып тоқуға тырысыңыздар. Себебі бізде бұл соңғы қатар біз әдемі болып көрінуі қажет. Все, дальше тура осы тәсілмен тоқып шығамыз.
Все, қыздар, мен тоқыдым. Тоқып бітірдім. Міне көрдіңіздер, шеті қалай әдемі болып қалыптасты бізде. Әдемі узор болып. Енді кругты біз біріктіреміз. Ол үшін тура алдыңғы тәсілдей, яғни біз алдымен орап аламыз жіпті. Бұл жерде де жаңағы әдемі узор болып тұру үшін жіпті орап аламыз да. Одан кейін кругқа біріктіреміз. Алдындағы тәсілмен шеткі ілмектен аламыз да. Бірден тоқып жібереміз. Яғни соединительный столбикпен. Міне бізде кругқа біріктірілді. Реттеп аламыз кішкене. Енді біз іліп қоятын ұстағышын тоқимыз. Ол үшін мен 23 столбик, кешіріңіздер, 23 ілмек алдым. Сіздер егер қысқа болғанын қаласаңыздар аздау, ұзын болғанын қаласаңыздар 25-30 ілмек алып тоқсаңыздар болады. Міне мен алып алдым 23 ілмек. 23 ілмектен тұратын цепочка алдым. Енді осыны цепочканы бастаған жерге біріктіруіміз қажет. Өрімді қарайсыздар, қайырылып, яғни бұралып кетпеуі қажет бізде. Ілме бастапқы цепочканы алған жерге біз соңғы жағын біріктіреміз осылайынан. Қосып алдық, біріктірдік біз. Көріп отырсыздар. Енді тартқылап бірден осы жерден біз көтерме ілмек алып аламыз. Енді осы ұстағышын жан жағын әрлеп узормен әсемдеп шығуымыз қажет. Ол үшін алдымен біз мына жерде өрім қайырылып кетпеу керек, яғни оралып кетпеу керек, бұралып қадағалайсыздар соны. Енді біз осы жерде столбик без накидамен әрлеп шығатын боламыз. Бұл жерде қанша столбик без накида алсаңыздар да ондай маңызды емес. Ең бастысы ешқандай арасында орын қалмайтындай етіп, әдемі узормен әрлеп шығуымыз қажет осылайынан. Саны бізде маңызды емес. Тек жан жағын бәрін осылай столбик без накидамен тоқып шығамыз. Все, дальше өздеріңіз тоқисыздар. Мен тоқып шықтым. Көріп отырғаныңыздай арасында ешқандай орын қалған жоқ. Тығыздау қылып тоқып шықтым. Енді бізге жіпті кішкене ұзындықта қалдырып, жіпті қиып аламыз. Жіпті өткіземіз, ілмектен тартып. Қаттардың соңы біз бұл жолы біріктірмейміз, көріп отырғандарыңыздай. Тек ұстағышы дұрыс орналасатындай етіп, екеуін бетпе-бет тұратындай етіп біріктіріп аламыз. Өйткені біз мына жіппен осы ұстағыштың бастапқы жағын орайтын боламыз. Тегістеп аламыз, бетпе-бет тұратындай. Енді осылайынан тегістеп алдық, енді орап шығамыз осы жіппен. Бұл кезде де өздеріңіз қалаған ұзындыққа дейін орасаңыздар болады. Егер ұзындау қылып ораймын десеңіздер, ұзындау қылып жіп қалдыруыңыз керек. Жіпті тығыздау қылып орауға тырысыңыздар. Бос болып кетсе,
ұстағышты бір қалыпта ұстай алмайды. Все, соңына жеттік. Бізде маған осы жетеді, осындай длинада, ұзындықта. Енді арт жағына аударамыз. Бізге кішкентай миллиметрлік крючок қажет. Мен 3,5 миллиметрлік крючокты алатын болам. Енді крючокты енгізіп, жаңағы соңғы жіпті біз осы жаңағы оралған орамның астынан өткізетін боламыз. Өткіздік. Тегісте боламыз, бір ешқандай жер қайырмайтындай етіп. Міне көріп отырсыздар, бізде алдында ешқандай шов жоқ. Енді артында бұл жіпті осы ілмектердің арасына тығып жіберетін боламыз. Дәл осылай 3,5 миллиметрлік крючокпен, жалпы кішкентай размерлік крючокпен тура осылай осы қатардағы ілмектердің арасына тығып жібереміз. Бірінші ілмегінен өткіздік. Мен өткізіп болдым, енді жіпті қиып тастаймыз. Қиғаннан кейін шеткі жағын крючокпен ішкі бетіне өткізіп жібереміз. Все, бізде корзина дайын. Мини корзина. Бұл корзинаны өздеріңіз қалаған затқа қолдансаңыздар болады. Мен кіреберісте кілт салып қою үшін тоқыған болатынмын. Жалпы үйде әдемі болып тұратын, үйдің сәнін келтіретін корзина деп айтсам болады. Өзінің ұстағышы бар. Көріп отырсаңыздар. Немесе бұл корзинаға кішкентай мини горшоктегі жаңағы гүлдерді де салып қоюға болады. Осындай бізде әдемі корзина болып шығады. Трикотажды жіппен де, шнуровкамен де тоқысаңыздар болады. Шнуровкамен тоқысаңыздар тек сәл көлемі кішірек болып шығады. Енді видеоның басында айтып өттім, мен үлкен корзина жасау үшін бізге қалай тоқу керектігін айтып өтетін боламын деп. Қарасаңыздар, бізде бұл корзинаның биіктігі, ішіндегі тереңдігі ондай қатты терең емес. Осындай тек шағын заттар ғана сияды. Ал егер тереңдеу қылып қаласаңыздар, онда үшінші қатарда біз 2 столбикпен 1 столбикті кезектестірген болатынбыз. Яғни сол қатардан кейін біз 2 столбикпен арасына 1 столбик санын көбейтеміз. Яғни одан кейінгі қатарда 2 столбиктің арасына 2 столбик бір-бірден, одан кейін 3 столбик, 4 столбик қылтып тоқып, яғни қанша сізге қандай көлемде корзина қажет, сондай көлемде көбейтіп алсаңыздар болады. Одан кейінгі 4-5 қатарларды қайттан осы мастер-класс бойынша тоқисыздар. Рахмет достар, менімен бірге осындай корзина тоқығандарыңыз үшін. Ұнады деген үміттемін. Лайк қойып, каналыма тіркеліп кетіңіздер. Түсінбеген сұрақтарыңызды комментарийге жазсаңыздар болады. Менің мастер-класстарымен тоқыған жұмыстарыңызды инстаграмға жіберулеріңізді сұраймын. Сау болыңыздар достар.